Әкем менің асқар тау биігімсің, қорғап тұрар ең мықты қамалымсың. Салмақты мінезің бар жарасатын, жаныма тыныштықты сен сыйлайсың. Ар намыс пен патриоттық бойыңда бар, рухы биік, батырлық қаныңда бар. Қарапайым, ақ көңіл болып жүретін сендей әке бұл әлемде қайда бар? Адамгершілік, адалдықты үйреттің, қиналған адамдарға көмектестің. Бәрімізге үлгі болдың ең жақсы, өмірге керек дұрыс әрекет көрсеттің. Барлық іс қолыңнан келетін шеберсің, домбыра шертіп, ескі әндерді әндетесің. Сегіз қырлы бір сырлы әкетайым, жарық күндей нұрлана берсін келбетің. Сенің балаң болғаныңа қуанамын, өмірімде ардақтайтын ең асыл жан. Жақсы көремін өзіңді, әкетайым, әлемнің бар жақсылығына лайықтысың. Әкем менің, денсаулығың мықты болсын, қуанышты жүзіңнен нұр тасысын. Бала шағаның қызығын көре берші, бал бұл жайнап өмірді сүре берші.